Экспо 2017 көрмесі Біріккен ұлттар ұйымының даму жоспарын тиімді жүзеге асырудың тұғырнамасы іспетті. Ұйымның халықаралық көрмедегі бас комиссары Джихан Сұлтаноғлы бүгін мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықовамен кездесуде осылай деді. Екі жақ Қазақстанмен халықаралық ұйым байланысын тереңдетудің маңызын ерекше атады және Алматыда Біріккен ұлттар ұйымы мен еліміздің дипломатиялық хабын құру жайын талқылады. Біріккен ұлттар ұйымының орнықты даму мақсаттары аясында әлемде кедейлікпен күресу, қоршаған ортаны қорғау мәселелері шешілуде. Тұрақты экономикалық өсімді қамтамасыз ету мақсатта бар. Ал өркендеуге энергия жүйесінің дамуынсыз қол жеткізу мүмкін емес. Қуат көзі таза әрі қол жетінді болу керек. Сондықтан халықаралық көрме Біріккен ұлттар ұйымының игі мақсаттарын жүзеге асыруға сеп болады деп айтуға болады.